ваших родных. Я понимаю, какое горе я каждую семью. Алматыда Әл-Фараби даңғылында 3 адам қайтыс болған жол апатына қатысты сот процесі басталды. Александр Пак масан күйде 3 адамды қағып өлтірді деп айыпталып отыр. Еске сала кетсек, 2026 жылдың 21 наурызына қараған түні Әл-Фараби даңғылында 30 жастағы ер адам мен 22 жастағы екі қыз жол апатынан қайтыс болды. 1993 жылы туылған азамат Пак Александр Олеговичтің қанында 1,30% яғни промилле концентрациясында этил спирт анықталды. Mercedes-Benz 300 маркалы автокөлігімен соқтығысқанға дейінгі қозғалыс жылдамдығы сағатына шамамен 219 км болуы мүмкін. Сот барысында Александр Пак марқұмдардың отбасына көңіл айтып, өзіне берілетін жазаны арқалауға дайын екенін айтты. Я не ищу, не избегаю ответственности, хочу заявить, что полностью готов провести наказание согласно закону, отбыть свой срок, выйти на свободу и всем, чем я смогу, помогать через семью. Ал жәбірленуші тараптың адвокаты Мейірман Шекеевтің айтуы бойынша, қайтыс болған бір қыздың анасы материалдық және моральдық шығын ретінде 100 миллион теңге сұрауы мүмкін. Бастапқыда кешірім сұрады ма ол жақтан? Иә, ол жақтан кешірім сұрады. Бастапқыда Құмар қайтыс болған кезде үйіне барғанда кешешесі ол кезде енді күйзелісте жүргеннен кейін ешқандай сөйлесу болмаған. Бірақ сотқа кешемен келер кезде тағы да келіп хабарласты деді. Кешірім беру, содан кейін біз өзіміздің тарапымыздан қазір сот барысында азаматтық талап қоямыз. Соны орындаған болып саналады. Кешірім берсек. Егер ол азаматтық талап материалдық моральдық шығын өндіру жайлы. Біз қазіргі таңда өзіміздің сіздерге айта алмаймыз, 100 миллион көлемінде деп отырмыз. Өйткені ол қыздың алған кредиті бар. В любом случае, подсудимый, если будет признан виновным, он в любом случае понесет наказание. Санкция данной статьи 345 прим. 1 Уголовного кодекса, она не предусматривает альтернативные наказания. Более того, учитывая, что уголовное правонарушение было совершено в состоянии алкогольного опьянения, то уже в признаках данного уголовного правонарушения уже есть отягчающие обстоятельства. Соответственно, как повлияет примирение с потерпевшей стороны, это как смягчающее обстоятельство для него и все. А как это суд примет во внимание, это уже на усмотрение суда. А какая санкция? От 7 до 10 лет. Лишение свободы. Лишение свободы. Да, но в условиях учреждения минимальной безопасности, то есть это колония поселения. Қылмыстық іс бойынша басты сот талқылауы 1 маусымда басталады. Сот процесі барысында сотталушыдан және куәлерден жауап алынбақ.